Бюджеттен бөлінген қаражатты қайтарып жіберген Шымкент қаласының туризм және сыртқы байланыстар басқармасы ысырап етпеу мақсатында осындай қадам жасады. Басқарма басшысының мәліметінше жиындар мен сүлеттер конференция өткізуге арналған 110 миллион теңгенің 70 миллионын кері қайтарып, қалған сомасы да жетеді деп шешім қабылдапты. Туризм және сыртқы байланыстар басқармасы жұмысты оңтайландыру мақсатындағы жоспарларды жүзеге асырып жатыр. Мәселен, басқармаға қарасты коммуналдық мемлекеттік мекеме Визит Шымкент ақпарат орталығының штатын қысқартып, 30 қызметкердің ішінен біліктілерін ғана алып қалмақ. Басты назар кадрлардың санда емес, сапасында жұмыстың жасалғаны емес, нәтижесі керек деген ұйғарымға тоқтаған. Біздің басқармаға биыл форум семинарларға 110 миллион бөлінген. 110 миллион. Соның 70 миллион біз қазір қайтарып жатырмыз. Мен бағана ивент агенттіктерінің басшыларымен кездесуінің негізгісі осы мемлекет қаржысына жасалатын іс-шараларды сол кісілердің әлеуетімен жасау, сол кісілердің қаражат есебінен жасау. Осының негізінде бізге бөлінген 110 миллионның 70 миллионын біз қайтарып жатырмыз. Басқарма тарапынан қаладағы туристік орталықтарды жарнамалау жұмыстары блок-пресс-турлар ұйымдастырылып жатыр. Оған қоса Визит Шымкенттің үш ақпараттық дөңгіршегі жұмыс істейді. Оның бірі Арбатта орналасса, қалған екеуі теміржол вокзалы мен әуежай терминалының алдында тұр. Менеджерлер келген шетелдік қонақтарды күтіп алып жүр. Ал өзге кемшіліктер уақыт еншісінде. Келешекте ақпарат бекетінде үш тілде сауатты сөйлейтін және қала туралы толық ақпаратты меңгерген білікті мамандар отырады деп басқарма басшысы. Оның айтуынша, шаһардың туристік әлеует артып келет, ал ішкі туризмнен түскен биылғы табыс әзірге белгісіз есептеліп қортынды шығарылып жатыр.